Иран, Израиль ақш арасындағы Ормуз бұғазы мәселесі әлі де талқылану үстінде. Жалпы Трамп Иран парламентінің спикері Трамп соңғы бір сағатта 7 мәлімдеме жасағанын айтты. Соның 7-еуі де өте қате екенін мәлімдеді. Оның ішінде мәселен Трамп Иран ядролық қарудан бағдарламасын өндіруде кейінге шегеруі мүмкін екенін жазған еді, және байытылған уран қоры деген мәселе өте қатты маңызды Иран үшін, және Трамп осы Иран тарапы байытылған уран қорын да ақшқа беруі мүмкін екенін жазған еді. Бірақ Иран парламентінің спикері Галибаф деген бар. Мұның сол Галибафтың мәлімдемесі бойынша ақштың Трамптың айтып отырған мәлімдемесінің бәрі қып-қызыл өтірік екенін жазды. Жалпы қазір Украина Ресей болсын, Иран ақш Израиль болсын, ақпараттық соғыстың да, ақпараттық қырғынның да жүріп жатқан кезеңі. Білесіздер, Иран тарапы қазір ағылшын тілінде мультфильмдерді өндіріп, легоны қосып, артифициальный интеллект деп айтамыз, жасанды ақыл ойдың көмегімен жаңағы мықты мультфильмдерді шығарып, оны ағылшын тілінде No King деген жалпы мықты саяси жүйені қолға алды. Білесіздер, ақш тарапында 100 мыңнан астам адам, 100 мың емес, 8 миллионға жуық адам көтерілді ғой негізі ақштың барлық штатында. Осында миллиондаған адам көтерілген кезде ақштың Трамптың саясатына қарсы олар No King деген лозунгты басты орынға шығарғаны рас. Және қазір Трамптың тағы бір Сутрошыл деген әлеуметтік желісінде жазған ең үлкен қателіктерінің бірі, әрине Ормуз бұғазын Иран бұғазы деп жазады. Осы жөнінде ақштың өз ішінде сарапшылар бәлкім Трамптың басы шынымен де қақпайтын шығар, ментальны денсаулығында кінәрат болуы мүмкін деген сияқты әрине осындай үлкен дау тудырып жатыр. Өйткені соғыс басталмас бұрын Ормуз бұғазы деп негізі енді ашық жол, бұны жабуға ешқандай да ешкімнің болмауы тиіс, манипуляцияға тиіспеуі тиіс деп әлемнің барлығы жазып жатқан кезде, әрине Трамптың Ормуз бұғазды ирандық бұғаз деу, бұл теңізді толығымен Иранға бере салуымен тең деген сияқты неше түрлі жаңағы салыстырмалы пікірлер, сыни пікірлерді көруге болады. Трамптың шынымен де солай жазғаны рас. Және Иран тарапы осы келісім кезінде де Ормуз бұғазын Иранға бере салайын, приватизация деп айтқанымыз дұрыс пе екен? Яғни Иран толығымен бақылауы тиіс деген талапты қойған еді. Және көптеген сыни пікірлердің негізінде ақш Иранға соғыс бастамас бұрын осы жағдайды ескеруі тиіс еді. Шынымен де қазір мұнайдың бағасы өте қатты өзгеріп секіріп тұр. Әлемдік экономикаға тек қана мұнай емес, ауыл шаруашылығы екені, бұл жерде мұнай танкерлер ғана өтпейді ғой. Сондықтан да барлық әлемдік саудаға өте қатты үлкен қысым түсірді. Қазір бағаның бәрі аспандап ұшып кетті. Әлем халқы кедейлене түсетін болды. Мұның бәрі толығымен инфляцияға тікелей әсер етеді деген сияқты өте көп мәлімет болды. Және мұның бәрін ескермегені үшін Трамптың ең үлкен қателігі деп көрсетуде. Бірақ әрине Израильдің мұндай осындай пікірлерге өзінің айтатын себебі бар. Өйткені Израильдің бақ құралдарының мәлімдеуінше әрине мұндай ашық теңіз жалпы Ираннан көптеген зардап болуы мүмкін екені айтып отыр. Өйткені олардың қолына ядролық қаруды өндіру бойынша бағдарламаларды ары қарай жүзеге асыра беретін болса, және 1300, 2000, 3000 шақырымға дейін жететін ракеталарды өндіруді ары қарай жалғастыра беретін болса, онда әлемнің қауіпсіздігіне тікелей төндіріп тұр деп мәлімдейді олар. Өйткені білесіздер, соғыс басталған кезде Иран тарапы Израильді көп атқылаудың орнына, шынымен де статистика бар, Израильге қарағанда ол өзінің көршісіне Біріккен Араб Әмірліктері, Сауд Арабиясы, Қатар, соларға қарай Иранның оғы да, зымыраны да, дроны да көптеп ұшқан еді. Яғни өзінің көршісіне, дәл Путин сияқты өзінің көршісіне көп
шығын әкелді, және әрине Израильдің железный купол деген өзінің мықты ПВО жүйелері іске жұмыс жасаған, бірде-бір әлемде жоқ, өзінің халқын қорғауда өте қатты алдына жан салмайды, мықты қарудың түрлері бар, 80 есе кіші болып отырса да, Иранда әрине Израильдің, тіпті Ливанда да соғыс жүргізуге олардың мүмкіндігі болды. Ал Иран 80 есе үлкен, Израильдан өте қатты бай ел мұнай қоры жағынан, Ормұз бұғазында да қасында отыр дей тұрғанмен де әрине Иранда өте қатты шығын және ядролық бағдарламаларды өндіруде көптеген үстінен атқыланды. Олар кері шегерілді деп айтып отыр енді Трамптың сөздерін білесіздер, оның ісіне көп мән беру керек, бірақ Иранның да айтып отырған өз жауабы бар. Олардың мәлімдеуінше біз ядролық бағдарламаларды өндіруге мәжбүрміз, өйткені бұл біздің мемлекетіміздің, біздің ұлт ретінде қалатынымыздың кепілі. Өйткені Израиль ядролық қаруды өндіріп отырған ел, бізде өндіруге құқылымыз деп айтып отырғаны сондықтан. Және байытылған уран қорын Трамп мәлімдегендей ақш-қа бере салу туралы әңгіме ешқашан болмаған. Байытылған уран қоры біз үшін өте қасиетті және жеріміз сияқты құнды деп мәлімдеді жаңағы Иран парламентінің спикері Галибаф деген мырза. Сондықтан да көріп отырсыздар, Трамп бір сағатта 7 рет мәлімдеме жасаса да, сол жетеуі де қате болуы мүмкін. Және Иран тарапы, Иранның бақ құралдары өте қатты мұны жақсы қолданады. Бірде мультфильмге айналдырып, ағылшынша сөйлетіп, өзінің ақпараттық соғыста жеңіліп отырған жоқ. Барлық интернетте болсын, Иранның өзінің жауабы, ағылшын тіліндегі өзінің ақштың соғысына қарсы, ақштың жаңағы Иранға қойып отырған талабына қарсы барлығына сақадай сай жауап беріп отыр. Енді Украина-Ресей арасындағы қақтығысқа келетін болсақ, айта кету керек, соңғы сәтте Зеленский өте қатты мықты мәлімдеме жасады. Оның ішінде март айында Ресей тарапы өте қатты үлкен шығынға ұшырағанын жазды. 35 мыңнан астам әскерлердің Украина жерінде қайтыс болғанын, қаза тапқанын жазды, және оның барлығын растайтын дәлелі бар екенін жазды. Бұл өте маңызды, өйткені білесіздер, екі ел арасында тікелей соғыстан бөлек ақпараттық соғыстың да жүріп жатқан кезеңі. Жалпы жыл басынан бері 90 мыңға жуық әскери, орыстың әскері Украина жерінде өлген, ал соғыстың 5 жылында 1 миллион 300 мыңнан астам адамның осы Украина жерінде, әскерлердің Украина жерінде қайтыс болған туралы ақпарат айтылып жүр. Әрине, соңғы кезде Ресейдің билігіне де және интернеттің өшірілуіне байланысты кішкене халықтың толқулары басталғады. Бірқатар блогерлер Песковқа қарсы, Ресейдің билігіне қарсы тікелей сұрақ қойып, видео жазба жариялаған сіздерде көрген шығарсыздар, және соған Путин жауап берді. Жауап бергенде бүйдеді. Бұл экономикалық өсімнің тоқтағаны, яғни экономикалық күрделі мәселелердің бар екенін мойындады, бірақ бұл жүйеге қарсы емес, тікелей адамға қарсы деді. Яғни өзінің үкіметін басқарып отырған үкімет мүшелеріне қарсы сұрақ қойды. Бұны экономикалық түсімнің бәрі Украинадағы соғыс, әскери шығын, Украин дрондарының мұнай порттарын атқылап жатыр дегенге әрине Путин оған тоқтаған жоқ, бұны себеп деп атаған жоқ, тіпті соғыс дегенді аузына алған жоқ. Мұның бәрі ауа райы сезондық, яғни маусымдық факторлардың бірі деді. Бұл да қып-қызыл өтірік, өйткені ешқандай да маусымдық та фактор емес, ауа райының да факторы емес. Бұның бәріне 5 жыл созылып жатқан соғыс. Ресейдің де үлкен бай мемлекет болса да қазынасы, қаржысы өте қатты үлкен емес, өйткені соғыстың өте үлкен қатты болуы мүмкін, әрине бай ел болғандықтан, бірақ соғыс үлкен шығындарды талап ететіні ақиқат. Бір зымыранның өзі мысалы $1 миллион қаруды алуы мүмкін. 1000-ға дейін мысалы шахет деп есептесең, шахетті өндіріліп жатқаны ол да ақша, және әскерлерге беріп отырған контракт бойынша жұмыс жасайтын әскерлерге беріп отырған үлкен көлем ол да ақша, және олар Украина жерінде қырылып жатса да, мұның бәрі үлкен ақша. Бірақ Путин үкіметтің отырысында мұның бәріне тоқталған жоқ.
адам шығынына тоқталған жоқ, соғысқа тоқталған жоқ, мұнай порттарын атқылап жатқан Украинаның қаруына тоқталған жоқ. Мұның бәрін маусымдық фактор деп атады да үкіметке тапсырма берді. Мұны тоқтатыңдар, жұмыс жасаңдар. Яғни бұл адами фактор деген сияқты мәселеге тіреді. Бұл адами фактор емес, бұл үлкен жүйенің осылай шатасып отырғаны, әрине үлкен жүйенің кінәлі деп айтсақ болады, бірақ Путин оны мойындамайды, оған бұл керек те емес. Путин әрі қарай соғысты жалғастыра беруге ниетті. Дәл қазір, дәл осы сағатта соғысты тоқтатамын десе де қолында тұрған дүние, бірақ экономикасы әлсіреп, интернеті өшіп, адамдар жан-жаққа қашып, әскерилер қырылса да, әрине орыстың билігі толығымен баратын сияқты. Сондықтан да Украина даласында да, қаласында да бейбіт адамдардың өліміне әрине өзің жан дүниең ашитын. Сондықтан бірақ көріп отырсыздар, Украинада бейбіт адамдар қаза тапса да, фронтта да Ресейдің әскерлері де қып-қызыл шығынға ұшырап жатқан жайы бар. Және қазір Қытай туралы да айта кетейін. Қытайда Американың ғарышкерлері айдан оралғаннан кейін Қытай 2020 жылы өте қатты үлкен спутниктік қала деп айтсақ болады. Яғни ғарыш технологиясын толығымен өндіретін индустрияны қолға алатын секілді. Қытай біздің жанымызда тұрған алып мемлекет, сондықтан олар Америкамен қатты бәсекелеседі. Жалпы Ормұз бұғазы болсын, таяу шығыстағы жағдайдың бәрі Қытайдың экономикасына да қатты әсер етіп отырған жайы бар. Және Қытай әрине Америкамен бәсекелеседі болғандықтан айға оралғаннан кейін олар да ғарышты толық қолға алатын сияқты. Және мен сіздерге айтқанмын, осы Пәкістанда Иран мен ақш туралы келіссөздің ар жағында да Қытай тұрғаны мәлім. Өйткені Қытай бұл Иранның мұнайына толығымен тәуелді. Оны 39-40 долларға дейін алып келген екен. Бар өте арзан, мысалы нарықтағы бағадан 2 есе арзан. Сондықтан да әрине Қытайда Парсы шығанағындағы жағдайды, Парсы шығанағы емес, таяу шығыстағы жағдайда өте қатты бақылап отырған жайы бар. Ал сіздер менің каналыма жазылып қойыңыздар, және мен сіздердің сұрақтарыңызды аламын комментарийдің астында жазған. Сонда Аида босқын ретінде неге жүрсің, Қазақстанға неге қайтпайсың деген сұрақтар бар. Оның жауабын алу үшін Каспий дүкенінде Украина 8 жылға созылған іс-сапар деген кітабым бар. Меломанда да сатылып тұр. Тіпті ақшаларыңыз жоқ болса, Астанадағы ұлттық кітапханадан алып оқуға болады. Сондықтан сұрақтарыңызды жолдаңыздар, мүмкіндігінше жауап беруге тырысамын. Арнама жазылыңыздар, коммент қалдырыңыздар. Ал мен келесі кездескенше деймін.